Павлодарда балаларға жарамдылық мерзімі өтіп кеткен вакцина салыныпты. Мұндай сорақылықты прокурорлар анықтаған. Қадағалаушы органның мәліметінше денсаулық сақтау басқармасының қоймасында құны 21 миллион теңге болатын 9,5 мың доза пентаксим сақталған екен. Соның 135 құтысы қалалық емханалардың біріне жеткізіліп, кейін балаларға салынған. Оның қандай кері әсері болған туралы әзірге мәлімет жоқ. Десе де мерзімі өткен вакциналар жойылып, өз ісіне салғырт қараған мамандар жауапқа тартылды. Сондай-ақ прокурорлық тексеріс кезінде 5 балаға қызылшаға қарсы екпе алды деген жалған құжат жасалғанда анықталып отыр. Салынған препараттың аты пентаксим, ол дифтерияға арналған салынған, 3 күн мен 4 күннің аралықтында мерзім өтіп кеткен. Қазіргі таңда бұл бағытта тексеру амалдары жүргізілуде.